Ассаламу алейкум, көрермен. Ер түріктің бесігінен хабар таратудамыз. Тікелей эфир тізгінінде Бек Сұлтан Бекпатша. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды іссапармен Қазығұрт ауданына барды. Ондағы Майлы Ошақ елді мекенінде орналасқан Асыл Бастау Кейзет жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Акуазе 5 ауысу өндірісін кеңейту барысымен танысты. 2020 жылы ашылған нысан бүгінде сапалы ауысу шығарат, 2 гектар аумақты алып жатқан цех жылына 1500 тонна су шығарат. 15 адам жұмыспен қамтылған нысанда орташа айлық жалақысы 130 мың теңге, сондай-ақ облыс әкімі кәсіпкердің қадамына оң баға беріп, тұрғындардың сұранысына сай жұмыс атқару керек екеніне тоқталды. Жауапты басқарма басшыларымен аудан әкіміне өндіріс орындарын ашып, инвестициялық жобаларды сүймелдеу, жұмыс орындарын көбейтуді тапсырды. Түркістандық кәсіпкерлерге жағымды жаңалық. Енді өңірде жүк тасымалы тек темір жолмен жүк көліктері арқылы ғана емес, ұшақпен де жүреді. Себебі Түркістан халықаралық әуе жайында жүк тасымалы пошта бөлімшесі іске қосылды. Нысанның ашылу салтанатына Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды арнайы келді. Толығырақ тілші тарқатсын. Жүк тасымалдайтын поштаның ашылуы ең алдымен кәсіпкерлерге тиімді, себебі импортта, экспортта жылдам келіп, жылдам жетеді. Бұл өңірдегі кәсіпорындар мен шаруашылықтардың ісін оңалтады. Мәселен, ауыл шаруашылығы өнімдерін тек ел іші жақын көршілерімізге емес, алыс аймақтарға да тасымалдауға жол ашылады. Былтыр бұл салада Түркістан облысының ішкі өнім көлемі 1 триллион теңгеден асқан. Сала мамандары нысан көрсеткішті ұлғайтуға мүмкіндік береді деп отыр. Енді облыста көп кәсіпкерлеріміз осы тез бұзылатын тауарларды экспортқа шығару бойынша қиналады, өйткені темір жолмен автокөлікпен ол бұзылып кетеді. Енді мынау әуе кемесі арқылы жеткізілетін тауарларымыз көп болса жаңағы 4-5 сағатта жетеді, сондықтан бұл жерде сапа да, жаңағы уақыт та ұтымдылығы өте жоғары, сонымен қатар баға саны да өте тиімді болып табылады. Сондай-ақ мекеменің ашылуы кәсіпкерлердің көбеюіне сеп болмақ. Былтыр өңірде 120 мыңнан астам кәсіпкер тіркелген. Олар өткен жылы 1,2 миллиард доллардың алыс берісін жасады. Оның 500 миллионы импорт болса, 700 миллион доллары экспорт. Өңір әлеуеті Түркістан қаласында еліміздегі маңызды жүк тасымал хабын құруға мүмкіндік береді. Былтыр Қазақстан арқылы 8 миллионға жуық тауар тасымалданса, оның 2 миллионы Түркістан облысы арқылы өткен. Осылайша нысан өңірдегі жүк тасымалдау көлемін, салық және кеден түсімдерін молайтады. Біз жоспар құрамыз, сондықтан да бізде өзіміздің басқаруда болған екеніміз, өзімізде көп мүмкіншілігіміз бар. Осындай жағдайда біз әрбір осындай келіп отырған компанияларға ерекше бөлек жағдай жасап береміз. Сондай жолдармен біз осы жерді үлкен бір халықаралық орталыққа айналдырып, келешекте тек қана былай қатысу үшін емес, осындай жаңа жұмыс орындар ашылып, осы жерде туризм дамиды. Тауар тасымалы Қазпошта акционерлік қоғам арқылы жүзеге асады. Мекеме 4 тауар тасымалдаушы авиакомпаниялармен келісім жасасты. Осылайша Түркиядан аптасына 2 рет жүк тиелген ұшақ келеді. Гонконгтан да тұрақты рейс ашылды. Оған тағы Біріккен Араб Әмірліктері, Қытай мен Еуропа елдерінде қосыңыз. Сондай-ақ Түркістан халықаралық әуежайы өзге мемлекеттермен байланыстыратын жүк транзиттік орталығына айналмақ. Но Түркістан бағыты өте бір стратегиялық бағыттардың бірі. Осы жерге жүк тасымалдардың транзиттік бағытта кететін жүктердің көбеюін бүгін не соның тұсаукесері болып отыр. Не бүгін мына Түркістан облысы біз Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан, одан қалғанда мынау егерде авиа хабарламары болса, бұл Молдова, Грузия, Азербайджан елдеріне тасымалдайтын. Сондықтан стратегиялық тұрғыда бұл 9 мемлекетті біз шараға қосамыз. Айта кетейік, Түркістан халықаралық әуежайы 3 халықаралық және 6 ішкі әуе бағыттарына қызмет көрсетеді. Әуежай аптасына 32 рейске қызмет көрсетуде. Нысанның өткізу қабілеті сағатына 450 жолаушына, немесе жылына 3 миллион жолаушыны құрайды. Сіздің Дос Жанайған, Түркістан 24. Енді Ыстамбұл мен Түркістан арасында жүк ұшағы қатынайды. Алғашқы әуе лайнері Түркістан облысының орталығына келіп те үлгерді. Қос тарихи шаһардың арасын жалғайтын рейске қай әуе компания қызығушылық танытып отыр? Алғашқы рейспен неше тонна жүк келді? Бұл жайында тілшіміз сөз саптайды.
5000 шақырымға жуық жолды артқа тастыған әуе кемесі халықаралық әуежайға сәтті қонды. Airbus маркалы ұшақтың бортымен 37 тонна жүк келді. Жүктің басым бөлігі киім-кешек. Біздің елімізде қазір Астана, Алматы, Ақтөбеде осындай жүк қабылдайтын мүмкіндік бар. Соған қосылып жатырмыз. Біздің Түркістанда мынау ең алғашқы жүк ұшақ келіп жатыр. Ол деген үлкен мүмкіндік. Біріншіден біздің аэропортқа ол табыс. Әр бір аптада екі, қазір екі, келешекте үш рейске дейін болады. Жүк алып келетін болады. Жүк алып кетеді бізден, жүк алып келеді бізге. Иә, жаңа рейс аймақтың сауда-саттық саласының бойына қан жүгіртпек. Өйткені бұған дейін жүк ұшақтары Түркістан әуежайына жанармай бекет үшін ғана тоқтап келіпті. Біз бұған дейін біз Еуропадан тасыдық. Еуропадан транзитпен осы Алматы қаласына, осы Ақтөбе қаласына жұмыс жасадық. Ендігі біздің бар күшіміз осы Түркістан қаласымен тығыз жұмыс жасап, Түркістанға келген затты мынаға Қырғызстан, мынаға Өзбекстан, Ресей Федерациясына жіберіп отырамыз. Оның ішінде өзіміздің Қазақстанның керек заттары әрі арзан, әрі тез, уақыт жағынан үнемді, ұтымды болады. Әуе кемесі Италиядан ұшып Түркістанға Түркия арқылы жеткен. Алдағы уақытта Қытай мен Макао мемлекеттеріне аттанады. Рейс өңірдегі ауыл шаруашылық тауарлары мен азық-түлікті экспорттауға үлкен мүмкіндік береді, дейді жауаптылар. Бағдәулет Анарбай, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. Мемлекеттік статистика туралы заңға өзгеріс енгізілді. Өзгертулер статистикалық деректерді жинау тетігін жетілдіруге бағытталған. Заң жобасы қабылданғаннан кейін формаларды қысқарту процесі айтарлықтай жеделдей түседі. Есептемелерді кәсіпкерлік субъектілері бюджеттік ұйымдар тапсырады. Сауалнамаға қарапайым азаматтар қатысады. Бұл жүктеме, ал дер уақытында тапсырғаны немесе күмәнді деректер үшін жауапкершілік қарастырылған. Аталған өзгерістер 2024 жылғы 8 маусымнан бастап күшіне енеді. Бұл туралы Түркістан облысы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында айтылды. Статистикалық нысандарды оны жаңағы респонденттер Қазақстан Республикасы заңдарына сәйкес тапсыруға міндетті әрекет етіп отқан заң тұлғалар, немесе шаруа және фермер қожалықтары, немесе олардың филиалдары. Оны біздің Түркістан облысы бойынша статистика департаментіне келіп тапсырсаңыздар болады. Болмаса біздің қазіргі таңда бізде респонденттерді әуре сарсаңға салдырмау мақсатында онлайн режимде біздің статистикалық нысандарды тапсыра аласыздар. Ол үшін stat.gov.kz сайтына кіресіздер. Сол жерде жаңағы респонденттерге деген мәзір бар. Биыл 9 мамырға орай өңірдегі соғыстың барлық қатысушысына бір жолға ақшалай төлемдер берілді. Ол үшін аудандық қалалық бюджет есебінен 184 миллион теңге қаржы бөлінген. Бұл туралы Түркістан облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Әсия Темірбаева баспасөз брифингінде баяндады. Нақтырақ айтсақ, облыстағы 11 соғыс ардагеріне 1,5 миллион теңгеден үлестіріледі. Одан бөлек тыл ардагерлеріне, соғыс қатысушылары мен мүгедектеріне теңестірілген өзге де тұрғындарға материалдық көмек қарастырылған. 11 бізде Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен мүгедектеріміз бар. Соларға 1 миллион 500 мың теңге материалдық көмек берілген болатын болса, 100 мың теңгеден кәмелетке толмаған бұрынғы тұтқындарға Ұлы Отан соғысының мүгедектерін теңестірген басқа да санаттарға 100 мың теңгеден беру көзделді. Блокадалық Ленинград тұрғындарына 60 мың теңгеден және де 30 мың теңгеден мына жаңа айтылғандай 3510 адам бүгінгі таңға тыл еңбеккерлері болып есептелінеді. Сол азамат осы бір реттік материалдық көмек ретінде бекітілді. Екінші дүниежүзілік соғысқа Төлеби ауданы Ұзынарал ауылынан 70-ке жуық сарбаз аттанған. Олардың қатарында ағайынды Есмұрзаевтар да бар еді. Бір үйдің 4 баласы отан үшін қан майданда шайқасып, елге түгелдей аман қайтқан. Солардың бірі бүгінде марқұм болған еңбек ері ұлағатты ұстаз Кенжебек Есмұрзаұлы. Оның майдангерлік жорығы Смоленск, Калининград шебінде басталып, Киев және Харковты азат етуге атсалысқан. Төлебиліктер жеңіс саябағындағы ерлік мұражайына жиылып, ардагер ұлағатты ұстаз Кенжебек Есмұрзаұлын еске алды. Тағылымды шараға майдан батыры әрі ұлағатты ұстаздың алыс жақындары, көзін көргендер мен шәкірттері қатысып, біртуар азаматтың өнегелі өмір жолынан сыр шертті. Әкемізді дәріптеп осы музей төріне қойып, тарихи жағдайға келтіріп жатқан жағдайымыз бар. Осы Құдай қаласа әкеміздің жағы
төрт ағайынды болған, төрт ағайынды кісі, төртеуді Ұлы Отан соғысының ардагері, төртеуді аман-есен бар, аман-есен келген жағдайлары бар. Оған да сансыз шүкіршілік, Құда қаласа содан өзі өткен ұрпақтарымыз жетіп жатыр. Кенжебек Есмұрзаұлы 1942 жылы әскер қатарына шақыру алады. 18 жастағы жалындаған жас өмір мен өлім арасындағы отты майданда ерлік көрсетіп, тарихта қайталанбас қолтаңбасын қалдырды. Мұражайда арда азаматының құрметіне бюст қойылып, ардагер жайлы естеліктер мен қолданған жеке заттар сақталған. Әкеміз Есмұрзаев Кенжебек, ағасы Абдыраман Есмұрзаұлы, Сыдық атамыз Есмұрзаұлы, Раманқұл атамыз Есмұрзаұлы, төрт бірдей үлкен аталарымыз уақытында 41 жылы 45 жылдары соғысқа қатысқан. Біздің әкеміз мектепті алғашқы мектептің іргетасын бірінші ашып, алғашқы 4 жылдық мектепті ашудың алғашқы үлкен үлес қосқан. Одан кейін 8 жылдық мектепті ашты, одан 11-ші класты, 11 жылдық мектептің соған үлесін қосты. Елге оралған соң ұлы отау құрып 11 перзент сүйет. Төлеби ауданының білім саласын дамытуда қажырлы еңбек етіп, талай шәкіртті тәрбиелеген. Олардың қатарында еліміздің бір туар азаматы Мұхтар Шаханов та бар. Назым Қайратқызы, Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы өңірдің түкпір-түкпірінде белсенді түрде өтіп жатыр. Ордабасылық жұртшылықта апта сайын аталған шараға үздіксіз үлес қосып келеді. Соңғы бір айда аймақта 25 мың ағаш көшеттері отырғызылған. Өткен сенбі күні өңірдегі ауған соғысының ардагерлері мен жастар аудан орталығына жаппай тазалық жұмыстарын жүргізді. Шараға Ордабасы ауданының әкімі Азат Оралбаев та көппен бірдей атсалысқан. Өңір басшысы бұл бір күндік немесе бір айлық емес, жыл бойына жалғасатын тірлік екенін айтады. Бұл жұмыстарды жалпы біздің аудан болып, ауданның азаматтары болып бірігіп жасамасақ, бір азаматтың қолынан еш нәрсе келмейді. Сондықтан қадірменді жерлестер, біз осы акция аясында сіздерді осы Ордабасы ауданы біздің ортақ үйіміз болып табылады. Осы ортақ үйіміздің тірліктеріне, тазалығына барлық азаматтарды бір кісідей ұйымдастырылып, іс-шараға қатысуға шақырған болар едім. Жастар саябақтағы ардагерлер аллеясын қоқыстан тазартты. Мереке қарсаңында даңқ мемориалының 90-шылар мен ауған соғысы ардагерлеріне арналған ескерткішінің айналасын ретке келтірді. Президентіміз бастаған Таза Қазақстан экологиялық акциясы бойынша барлық жастарды, барлық елдерді осы тазалау жұмыстарына, сенбілік жұмыстарына шақырамын. Бізде өзіміз аудандық жастар бірлесіп, ардагерлер саябағын тазалау жұмыстарына келдік. Бүгін, Құдай қаласа, тазаланған жер емес, таза ұстаған жер жақсы демекші, барлығыңызды өз елімізді таза ұстауға шақырамын. Айта кетейік, елімізде сәуір айында басталған Таза Қазақстан акциясы 11 мамырға дейін жалғаспақ. Бүгін игі шараның Мөлдір Бұлақ деп аталатын соңғы аптасы басталды. Айдана Дүйсенбаева, Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Кешкі жаңалықтар топтамасын сағат 19:00-де көруді ұмытпаңыздар.